Покровка жаңажол бағытында 27 жастағы жүргізуші рульге ие бола алмай қалды. Ойыққа түсіп көлік аударылған. Салдарынан жүргізуші мен 28 жастағы жолаушы түрлі жарақатпен Мұғалжар аудандық орталық ауруханасына жеткізілді. Жолаушы алған жарақатынан келесі күні көз жұмды. Сыраптама қорытындысы кезінде жүргізушінің орташа мас күйінде рульге отырғаны белгілі болды. Қазір қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Жүргізуші уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Айта кетейік, жыл басынан бері облыста мас күйінде көлік жүргізген екі адам жол көлік оқиғасына себепкер болды. Сонымен бірге бұрын жүргізуші куәлігінен айырылған 37 жүргізуші ұсталды.